Эх, давай, мен үйіме қайттым. Е, тоқта, Беркеле, Беркеле. Эх, эх, қашып кеткен, қарашы мынаны. Тоқта я деймін, тоқта. Қайда анау? Беркеле, Беркел, Беркел, Беркел. Әй, кесе қу. Ох, е, сен жүрсің ба, Берке бауырым? Міне, жительдер, міне, міне. Е, анау Сұлтан ғой, айттым ғой. Жоқ, анау Сұлтан емес қой, қап қара киген ғой. Стив қой, көрдің ғой, Стив қой, Стивтің басы ғой. Ана Сұлтан емес қой, Сұлтан ондай емес қой. Ей, ол броня кисе, бәрібір ғой оның түрі. Стив қой, Сұлтан қой, айттым ғой. Ертең мерге айтам, заяв жазам. Е, өлтірік айтпаңдар, көрсетемін әлі сендерге. Ол, Көреміз. ол Сұлтан емес. Спорласасыңдар ма? Давай спорласам. Давай, Беркел, түріңді жаттап алайын, түріңді жаттап алайын. Жаттап ал. Міне, а, сен емес, анау екенсің ғой, Беркеле. Қай жаққа қашып бара жатсың? Міне, мә, қолыңды ал, давай. Мә, давай, короче. Осыдан Сұлтан болмасын, 100 алмаз бер. Короче, оны ұстауға маған менше пландар құрамын жеге. А, ойбай. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен болған мен, Жасұлан. Короче, мен план құрайын деп жатырмын, ал кеттім. Ал енді мені, мен бір ағайды шақырдым енді. Міне, мен бір план құрдым. Кәне, ағай, сіз ана жаққа барыңызшы. Болып баратыр. Міне, қараңыздар, бір, екі, үш. Міне, енді көрсетейін. Міне, қамалып қалады. И міне. Е, тоқта, әлі тағы план құрамын мен. Мынау артқы есіктен шығып кетеді ғой ол. Енді шығаршы. Шықсаңшы артқы есіктен. Енді ол артқы есіктен шықпау үшін не істеу керек қой, ә? Мен мына бір есікті жауып қоя салайын, ә? И тұрып енді бұл жаққа да ловушка жасауым керек қой, ә? Отырып ал, тұрыңызшы, ловушка жасайын бұған да. Болады, өйстіп жабысып қалады, ә? Міне, тоқта, біреу болмайды ау. Міне, өйстіп мына жаққа қою керек, иә. Қазір, міне, короче, міне, план құрдым, қараңдар. Міне, бық еткізем, мына жақта ғой жабылады ғой. Енді қараңдар, арты да жабылып қалады, көрдіңдер ма? План құрып қойдым өзім сондай тактикаларды. Ал енді алам екінші этажға. Міне, братанымыз істеп жатыр енді. Братан, қандай тактика бұл? Көреміз, ә, істеп болған соң. Братан енді үндемейді екен, е. Міне, біздің братан тактика құрыпты. Кәне, братан. О, брат, мына ілінбей қалыпты ғой. Жүріңізші, жабысатындай істеп қояйын ба? Мынандай қоймаңыз, братан, жабысатын болсын, өйстіп қойсаңызшы. Болды, енді істеп қараңыз. Міне, енді қайтадан артқа тартыңыз. Болды, міне, енді екіншісін қойып істеп көрейікші. Екіншісі істелінбейді. Істенбейді екен. Ала салыңыз осы. Ловушка болады, иә. Мысалға, мына жақтан өтіп кетші да. Достар, менің атым Қайрат болады. Ал міне, мен тағы да бір тактика істедім, барыңызшы, көрейік. Міне, мысалға, мына жақтан шығып кетті деп ойлайық. Міне, өйстіп келеді да, тық еткізіп жауып қояды. Міне, болды. Ал енді менің тактикам, келіңдер. Менің атым Қайрат. Өзі сонда. Ал, көке. Мысалы, мынау үшінші этаждан ол мынау бөлмеге кіретін болса, ашсақ, келсе, келші, лаваға батасың. Лава дегенде қинап жатырсыз ғой, көке. Ей, білмеймін, өзің айттың ғой. Е, тоқта, менде бір идея бар. Кәш, оны алдандыру керек қой. А, менде бір идея Мына бар. жаққа бір тамақ қойып қой немесе алмаз қойып қой. Міне, мен мынандайларымды қойып қояйын. Оны алдандыру керек қой, сол үшін бүкіл жатымызды істейміз. Ал енді Ол үстіне алмаздар да жата берсін. Болды, болды, міне, істеп қойдым. Өйстіп болады, иә, көке? Болды. Енді әлі тағы да құрайын. Екі. Ал міне, күтіп отырмын. Қазір кіргенде мен ананы басамын. О, о, кірді. Ей, а! Жоқ, қояйын, қаштым, қаштым, қаштым. А! Иә, мына жер, мына жер. А! Е, мына жер. Қаштым, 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 қаштым. А! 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 Жеге. Е, қалай істесем болады? Ах, мен бірінші мыналарды сындыруым керек. Ах, кеттім. Мыналарды сындырайын. Қараңдар. Өйстіп отыра берейін не. Ана келген Мына күтейін. үйдің бәрін тонауым керек. Мына Е, торт бәрін алуым керек. Эх, бәрін сындырып Ана үйінің бүкіл тонап жатыр ғой. Басын жұлып алмасын бөлмеге кіргенде. Бәрін алуым керек. Кеттім, мен кірейін енді. Мына жақтан да бәрін. Эх, ері, Мә. Ал міне, ал. Отыр, мә. эх. Мен Мына тағы жақтың бәрін тонап алайын. Не деген байлық! Тоқта, ол ана Сұлтан. Мен жаңа ше бір адам шақырған едім ғой, ол лава емес, су құйды. Енді соған түссе екен енді. Или оған түспей, менің қақпағыма түссе, вообще кайф. Мынаны тағы да бір қақпа. Мыналарды сындыру керек. Бұлар кедергі. Болды. Қайда? Тағы қай жер? Мына жақта бар ма? Ва! Короче, Сындыру керек. Бәрін қиратып алуым керек. Кеттім. Байлық! Айттым ғой, ана қақпанға түсті сол. Ана шықты ғой, точно шықты ғой ана. Айттым ғой, білдім. Бұл алмаздар! Бұл алмаздың бәрі енді менікі. Жоқ, астыға құлап кеткенім несі? Мынаны сындырайын. А, су! Не болып бара жатыр? Міне, жігіт, қазір жайлап барып, ана не істеп жатқанын түсіп келейін. Міне, міне, ана судан қиналып жатыр, қараңдар. Е, не істеп тұр мынау? Құра давай! Құры бар, не істеп тұрсың? Кел мен жаққа, шайқас! А, пышағымды алдым. Міне, ал, жеге. Өф, Үй, мынау не үшін жабық? асайын, асайын. О, ашылды. Байлық! Не деген? Мен енді баймын. А, құры, құры. Е, тоқта, тоқта, қолын байлап қойшы, қолын байлап қойшы. Жоқ, мен мұны алдым, шығам. Ей, жақ, Е, бауырым, қолымды байлама. байладым. Че там? Ай, қолым ай. Міне, жеге. Міне, суақты өйстіп. Міне, өйстіп сонда қиратты. Міне, қолын байлап қойған. Қазір бұның маскасын шешеміз, ойнамаңдар, жеге. Міне, менің байлығымды ұрлаймын деп ойлады. Міне, мына аяқтарында. Бірақ ловушкаға түсіп қалғаны жаман болды. Эх, ал. Бұны әлі танимын ғой. Осы ма? Ей, давай, масканы шешейін қазір. Ай, не маска мынау? А, кән, үстіңді шешейін. Ох. Чё за бот? Е, жүр, кеттік. Е, тоқта, осы жерде қал, короче. Міне, жеге, короче, е, жүр, кеттік, байлықтарын қайтарып бересің ғой, ә? Онда менің артымнан жүр, байлықтың бәрін қайтарамын. Жүр, жүр, қаяқта? Сен қолың байлаулы, Не? есіңге сақтап ал. Міне, кім? Ұстап алдым, чё там? Ұстап алдым. Е, сен қалай ұстадың? Кәдімгідей. Кән байлығы. Е. Міне, мынау менің барлық барлығының байлығы. Мына мен сундуктың барлығын сындырып, ішіндегі ақшаларды қара. Міне, ақшаларды тез ал. Болды, болды, болды. Міне, сындырып жатыр, алып ал тез. Қандай жаман ұрлықшы екенсің. Мына жақта да барлығы бар. Ә, енді бұлар керек емес енді. Сенікі емес екенін мойындап тұр ғой. А, сенікі екенін мойындап тұр ғой. Бұның бәрі менікі емес. Мен бәрін ұрлап шықтым. Мен мынаның да бәрін. Короче, жүре. Мә, ал. Короче, Ей, сол жақта беремін, жүр. Енді е, тоқта. Жүр, мэрға барып кешірім сұрайсың. Жүр, жителдарға бірінші. Житель, короче, мына кешірім сұрайын дейді. Еще ақшаларымды беріп қояйын. Е, кешіріңдер. Ей, ұрма, ей. Болды, болды, братан. Мә, ақша. Мә, мә. Болды, ақшаларыңды алыңдар. Жүрейік. Е, неге ұрып отырсың, не? Жүр. Болды, кеттік. Жүр деймін. Алдыма түс. Баратырмын мен. Өлтіріктер сұлтан қалам деп қойып қойсын. Енді Не, адамдар сеніп қалады деп ойладың ба, не? Мер қайда? Е, мер қашып кеткен ба, не? Ка, мерге барайық. Давай, давай, мер. Е, мер қай? Мер! Тоқтасай. Міне, осы адамды ұстадым. Қазір сен бүкіл ақшаңды береміз. Мә. Бүкіл ақшасын бер, давай. Бүкіл ақшасын бер. Қалтаңнан бүкіл ақшасын шығара бер. Міне, мер, сенің ақшаң, короче, мынау. Міне, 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 міне. Короче, е, сен бірақ ана үйді жөндеп бересің, е? Иә, жөндеп беремін. Точно ма? Сосын бер. Анау мен бір үй жасағам, короче, незерит барлығы бар. Оның бәрі сенің ақшаң емес, оның бәрі ана жительдердің ақшасы. Е, бөлік, бөлік, е. Бірақ неге ұрлап жүрсің, е? Боқ, неше боқсың сен? Е, Енді сен түрмеге кіресің. Сен неге ұрып отырсың, а? А? Мерді ұрма, е. Болды. Болды, болды, шеф. Короче, сіздермен болған мен, Жасұлан. Және се, және мына ұрлықшы, анау қашып бара жатыр, қазір. Қазір, е? Ну, е, бауырым, тоқта деймін. Мә, короче, анау енді түрмеде тіріледі. Сіздермен болған мен, Жасұлан, және ешкім. Давайте.